Құрманайдың істеген бір әрекеттері туралы әңгімелер бар ма? Құрманайдың әрекеттері бар. Біреу? Құрманай деген жаңа айттым ғой мен. Өзі өте зерек адам болды, екі тілді бірден сөйлейтін болды. Содан кейін биде болған жоқ, болыста болған жоқ. Бірақ олардан артық билік жасайды деді. Құрманай айтты деп сәлем айтып жіберсе, ісім бәртіп жататын кісі болды. Сол мына Жорабек Есенов деген кісі болған. Шахмазардың әкесі. Шахмазарды білесің ғой. Ұлы академиясының президенті болған. Одан бұл министр болды. Кейін оны ордан түсіріп, өзірдіген 69-ында қайтыс болды. Соның әкесі Жорабек деген кісі. Жорабек деген кісі. Қызылорда Ақмешітте, ара базардың жанындағы мешіт бар ғой. Соның жанында духовный семинарияны бітірген. Кәдімгі настоящий духовный орыстардың попын дайындайды. Мектеп қой. Орысша совершенно сөйлеген. Ол жаңағы христиандардың мейрамдарында жаңағы церковьке келіп, әриясыларын киіп, кәдімгі кізін алған халықтың алдында тұрып, оларды шоқындырған. Сол Октябрь революциясының алдында февраль революциясы деген болды. Иә, социал-демократтар жасап, большевиктермен бірге. Оның бастығы болып Керенский деген болды. Кейін Ленин ұран тастап, необходимо превратить социал-демократическую революцию, социалистическую революцию деп, большевиктер оны 8 айдан кейін орнынан түсіріп, совет үкіметі жарияланды. Сол временный үкімет кезде Ақмешітте временный үкіметтің Ақмешітті билейтін әкімі өте қатты ұстаған тәртіпті өзінің билеп тұрған кезде. Мынау ұрлық, әлем-пәлем бұзықты, туда-сюда дегеннің бәрін осы қойдыра бастаған екен, алаңыз жоққа шығады. Сонда переводчиктің қазақша. Аудармашы. Аудармашы болып. Кім істеген? Жорабек. Жорабек. Есенов. Есенов. Сосын сол ананың алдында өте беделді болған. Иә. Сонымен қойшы, мына кіші жақтан, қызылордаға, ар жағынан. Бірнеше жақсы жігіттер қылмысты болып, бараздары атылып кеткен. Содан олар көтеріліп, сонымен кімді түрмеге жаптырады? Жорабекті. Жорабек түрмеге жаптырғасын, Жорабек түрмеден жатып, қолхат жазып, жасын түрде бір сенімдерден арқылы бұнан апарып Құрманайға тапсыр деп беріп жібереді. Оның да қатысы болыпты ғой? Кімнің? Жорабектің. Кісінің қалған жақсылары ана өліп кеткен, қылмысқа тартылып кеткен кісілеріне өшін алмаймын енді, бол істегенде өледі. Аңыз сондай болды. Бұның басы қатерлі де тұр қазір Жорабектің. Сонда қатты алғасын біздің Құрманай әкем бір мақты жігітті бір жағына қарап шаптырады. Ол кезде қоңыраттардың жақсылары.
көтерілдіңдер. Орта жылы басынан күлтілді. Әлен уақытта Ақмешті Тәжібайды шай қарасында жиналамыз мәңіндер. Тәжібайды шай қарасы арау Әліңіз көшесінде облыс қолғылары жатқанда ара поштан үйі бар ғой, сонығалында Сарқырабаның көпірі бар, соның ұяғында поликлиника бар. Сон поликлиниканың қорында бұрын жаңа Тәжібайдың несі болған, шай қарасы. Оның қарғын сарай болған, ол енді миллионер болған, өзінің мұн болған. Сосының өзі керәт деген аталар еді. Бұқарда келген керемет. Шабатнаттарды айғыр қостымайды. Тарттыр жүрер бат қолса, екені айғыр болса, ол айғырлық жасап, сұрайын шығып қалып тұрады бақты. Өзі әсем, ой, қандай деген керәт. Соны бұрын жүректер алғай. Сосын өзі шыққанды әдемін еректі кісет. Өзі кератқа мені балаттағы, бұна шелден бастап, бергі беттегі құшақтардың бәрлігін өз арбар шығып. Ал құшақ көтерді. Зор әрі құмасқан сізді. Содан қош келесе келсе, ек жақтан 100-100 күсіден делегация белгілейді. Аналар өздері басқан жерге түсін, аналар өздері басқан жерге шатыр. Сосын оның үшінен енді барлығы айқайда бермейді, сөйлейді көрмейді қойымды. Сосын сонда, мұна жаңа құрғанда сұрында бес алықтың аржағында, қызылғында бай болған керемеді. Ең бірінші сыр бойындағы Кәмпеске әлінен сол бай, қой орығы. Жантері аты. Бегедер деген баласы, кәсіптің секретарі болған. Кейін қалық жауы болып, 10 жылға отырып, 10 жылға келіп, келіп, мен ол кісіні көрдім. Сол Ташкент түбінде қауымшы деген жерде, бір сүт бөлмесінің меңгеруші болып істеп жүрген бір сақ. Ол сол келеді. Сол келеді, содан сол байлығы. Анау жантерінің байлығы соншалықты, мына барғы байларды тәркілеу кезінде ауданнан барған комиссия бар ғой. Солар барып түсіп, сол шақырып алып, қойының саны қанша деп сұрағанда, сен менің қойдың санын сұрама, неше ауылың бар деп сұрам, мен ауылдың қарасам деген. Сол барып, содан сөйлеп жатып, әрқайсысқа сөйлегенде, сол біздің құрбан әкеміз отырып дүзерінде кірісіп кетіп сөйлей береді ғой. Содан жаңағы жантері отырып қызғаным, бірақ құрбан әкемнің сөзі өтімді болып бара жатыр. Енді сол сөздің ретінде екеуі сол қосылған кісілер бір-бір кісіні белгілеу керек. Ең соңғы шешімді сол екеуі шешеді. Көрдіңіз ба? Бұлда дадымға демократия ойбар. Сол өзі құрып өшеге бірғанда, ай, осы болып кетеді ау деп орау қызарып. Ай, сен құрбан, ай, жартасқа шерген лақ сияқтанып, секеңдей бердің қой депті. Ойбай жәке, егер сіз мұқит болып, таны жатсаңыз, сіздің жартасыңызды секіру айып бекін депті. Содан құрбан ай болады біздің атымыздан. Орта жүрдіңді, құрекең соны жәрі бепті.
абынысын алып қалған екеуі келіскен, ай бұл ата тегімізге кетер. Өлім деген, одан құналу деген, өшік күл деген жақсы нәрсе емес. Я осы бізбен қалсын да, осын түндіріп кетейік. Сондықтан бұның жолы осылай болсын, бұл неге кешірім жасайық. Жүрегі. Сосын қадымғы тұршық кетейік, қызалып қызбар. Өзіні өзінің өзі бұл нәрсе. Осы кім күшізден алғыда елді, шақпардан. Керейттің қызы. Сондай кісі болған ұлысы.